Солтүстік Қазақстан облысында көктемгі дала жұмыстары аяқталды. Аймақ басшысы Айдарбек Сапаров үкімет отырысына қатысып баяндама жасады. Жазда доп, ал қыста шайбы қуалауға мүмкіндік тумақ. Ақжар ауданында ауыл ел бесігі жобасы аясында жабық хоккей корты салынып жатыр. Қазақ ұлттық өнер академиясының студенттері спектакль қойды. Аталған білім ордасының 10-нан астам шәкірті Қызылжарда қалып еңбек еттек. Үкімет отырысында сөз сөйлеген Айдарбек Сапаров өңірдегі ауыл шаруашылығы дақылдарының егіс алқабы биыл 4,5 миллион гектарды құрағанын атап өтті. Соның 3 миллионына дәнді дақыл, 960 мың гектарға майлы, 355 мыңға жемшөп егілді. 2023 жылы айналымға қосымша 90 мың гектар тартылды. Әр тараптандыру аясында жасымықтың егістік алқаптары 100 мыңға дейін, күнбағы 125 мың гектарға, қыша 12 мың гектарға дейін ұлғайды. Ішкі нарықта әлеуметтік маңызы бар өнімдермен молықтыру үшін қарақұмық алқабы 3 есеге, кәртөп, сәбіз 40 қабат 2 есеге артты. Бұл шаралар өнірдің қажеттілігін толығымен жабуға мүмкіндік береді. Агротехникалық шараларды жақсарту шеңберінде биылғы жылы 180 мың тонна минералды тыңайтқыш сатып алынды. Бұл ауыл шаруашылық дақылдарының шығымдылығын 3-5 центнерге көтеруге мүмкіндік береді. Егіс науқаны қолайлы агротехникалық мерзімде өткізілді. Бүгінгі күні егін алқаптарында шаруашылықтар химиялық өңдеуге кірісе бастады. Биыл көктемгі дала жұмысын іске асыру үшін 74 мың тоннаға жуық арзандатылған дизель отыны бөлінді. Егіс науқанына 15 мыңнан астам техника жұмылдырылды. Жыл басынан бері өңір дихандары қосымша 21 миллиард теңге сомасына 1100-ге жуық техника мен жабдық сатып алды. Байболат Бектемірұлы, МТРК. Қыста қысылмас үшін жазда бел жазбай тер төккен жөн. Осындай тапсырма алған Севказэнерго акционерлік қоғамының өкілдері қазір жатпай тұрмай еңбек етуде. Міндет айқын. Алдағы қауырт кезеңде қаламыздағы жылу электр орталығы апатсыз жұмыс істеуі тиіс. Қазір нөмір үшінші түтін мұржасы жан жақта тексеріліп жатыр. Мұнда ішкі жөндеу жұмысы аяқталды. Қазандықтарға келетін болсақ, биыл 5 қазандықты қайта қалыпқа келтіруді жоспарлап отырмыз. Осылардан кейін нөмірі 2-ші мұржаның мүмкіндігін байқаймыз. Оны алдағы қыста пайдаланамыз. Жылу электр орталығының сыртында да қызу жұмыс. Мұнда биіктігі 180 метр болатын нөмірі 1-ші түтін мұржасы тұрғызылып жатыр. Продолжается строительство первой дымовой трубы. Фундамент закончили. Нөмірі 1-ші мұржаны салу жұмысы жалғасып жатыр. Нысанның іргетасын қалап қойдық. Жақында мұржаның өзін тұрғызатын құрылыс компаниясының қызметкерлері келді. Мамандары таяу арада іске кіріседі. По финансированию все, что мы планировали, выделять, да? Я надеюсь, что это не на бумаге, что докладывать. Все работа идет так же, да? Сотрудничайте, держите на контроле, пройдите, посмотрите вместе с ЖКХ. В целом как? В целом идет по графику. Жұмыс алдын ала бекітілген кестеге сәйкес жүргізіліп жатыр. Яғни уақыттан кешігу байқалмай. Алайда шешуді қажет ететін мәселе бар. Орталыққа ондаған жұмысшы керек. Егер мамандардың қатары толықса, нөмірі 1-ші түтін мұржасының құрылысына қарқын қосылма. Аймақ басшысы Айдарбек Сапаров жауапты тұлғаларға, соның ішінде аудан әкімдеріне кадр тарту, қажеттілік туындаса ниеті бар адамдарды оқыту жөнді тапсырма берді. Байболат Бектемірұлы, Александр Янсен, МТРК. Ақжар ауданының орталығы Талшық ауылында жабы хоккей корты салынып жатыр. Нысанның құрылысы мамыр айының 10 күні бастау алды. Қазіргі таңда шаруаның ең жауапты әрі күрделі кезеңі атқарылуда. Яғни іргетастың негізгі бөлігі орнатылып жатыр. Осыдан кейін бетон құйылады. Негізгі бөлігі орнатылғаннан кейін іргетас құйылып метал құрылым бой көтереді. Хоккей кортының жалпы аумағы 2210 шаршы метрді құрайды. Имараттың ішінде мұз айдынынан бөлек киім ауыстыратын және жуынатын бөлмелер болады. Жаңа хоккей кортының құрылысы ауыл ел бесігі жобасы аясында жүзеге асырылып жатыр. Оның құрылысына республикалық бюджеттен 200 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінді. Мердігер қостанайлық серіктестік. Іске жауапты компания нысанды 3 айдың ішінде тапсыруы тиіс. Қазіргі таңда міне 6 адам жұмыс жасап жатыр. Оның 4-і фундамент бойынша, 2 адам ол осы ішкі жұмыстарды
жаз кезінде мына хоккейный коробка искусственный поле мен жабындысымен болады. Бұл дегеніңіз жазда да балалар футбол, мини-футбол ойнауға болады. Ақыста соның жабындысы, искусственный жабындысы алынбай, соның үстінен мұз су құйылады. Жалпы Ақжар ауданында 12 округ, 24 ауыл бар. Елді мекендердің барлығында ашық хоккей қораптары салынған. Мынау аудан бойынша алғашқы жабық үлгідегі корт. Самал Жүнісова, Азамат Баймұқан, МТРК. Тәртіпсіз тұрғынның қолына кісен салынды. Кеше қалалық полиция басқармасының 102 арнасына 4 бағытындағы автобус жолаушысынан хабар келген. Ол ер адамның қоғамдық көлік салонында балағат сөздер айтып жатқанын хабарлаған. Дөрекі жолаушы шақыртуға келген полиция қызметкерлерінің заңды талабына бағынбапты. Осы себепті оның қолына кісен салынды. Медициналық куәландыру ер адамның алкогольдік масаң күйде болғанын көрсетті. 30 жастағы Петропавлдыққа қатысты әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 2 бірдей бабы бойынша материал жиналды. Баптарда айыппұл салу немесе қамақ қалу түрінде жаза қарастырылған. Немереңіз жол апатын тудырды. Қазір алаяқтар адамдарға осылай хабарласатын болған. Жақыныңызды жазадан құтқару үшін ақша жіберіңіз дейтін көрінеді. Осындай дақпырт сөзге сеніп қалған петропавлдық алаяққа 5 миллион теңгесін аударып жіберген. Жалған қоңырауға сеніп қалатындардың көбі зейнеткерлер болып шықты. Жыл басынан бері егде жастағы 36 адам алданып қалған. Бәрі ақшадан қағылды. Жедел іздестіру шаралары жүріп жатыр. Жалпы олардың іс-әрекетіне тосқауыл қою мақсатында полиция қызметі қызметкерлері жаппай түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Маусымның үшінен бері мамандар 2000-нан астам зейнеткермен сөйлескен, 3000-нан астам жаднама таратқан. Тәртіп сақшылары профилактикалық шара барысында егде жастағы қалалықтардың барлығын қамтуды көздеп отыр. Ұлылардың есімі ұлықталды. Бүгін Достық үйінде Абай Құнанбаев пен Александр Пушкинге арналып әдеби кеш өтті. Шарада тал тұлғалардың өлеңдері оқылып, әндері шырқалды. Кто жил и мыслил, тот не может в душе не презирать людей. Кто чувствовал, того тревожит призрак невозвратимых дней. Рухани кешке үлкенде кішіде келген, көпшілік ұлы тұлғалардың өлеңдерін ұйып тыңдады. Мероприятие, конечно, понравилось. Қос алыпқа арналған кеш көңілімнен шықты. Пушкиннің шығармаларын бағалаймыз. Абай өз алдына бір бөлек тұлға. Ол өз еңбектерінен бөлек қазақ халқына орыс шығармаларын таныстырды. Я и сама участвую в этом. Шараға өлең оқу үшін келдім. Пушкиннің шығармаларын сүйіп оқимын. Абайдың да шығармашылығын танып біліп жатырмыз. Сабақта оның қазақ әдебиетіне сіңірген еңбегін талқылаймыз. Жалпы мұндай шара Достық үйінде жыл сайын дәстүрлі түрде маусымның 6 күні өткізіледі. Суреттер байқауда ұйымдастырылады. Облыс орталығының ұл-қыздары бұл жолда Абай мен Пушкиннің шығармаларына негізделген суреттер салыпты. Это два великана, две великие культуры представляют эти таланты. Абай мен Пушкин мәдениет пен өнердің биік шыңы. Олар қазақ және орыс әдебиетін байланыстырып тұр. Сол себепті қос тұлғаны бөліп жармаймыз. Екеуінің еңбектері тең дәрежеде шырқалып, орындалып жатыр. Айта кетейік, бұл Абай Құнанбаевқа 78 жыл, ал Александр Пушкиннің дүниеге келгеніне 224 жыл толып отыр. Алдияр Айтбаев, Вадим Ударисов, МТРК. Шетелдік классика қосыла алмай кеткен қос тағдыр. Сәбит Мұқанов атындағы Қазақ сазды драма театрында Уильям Шекспирдің «Ромео мен Джульетта» спектаклі сахналанды. Туындыны қара шаңырақта 4 ай көлемінде тәжірибе жинақтаған алматылық бітіруші түлектер ойды. Режиссер де жас маман. Бұл Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының 5-ші курс студенті Арухан Заханованың алғашқы еңбегі. Мы будем говорить о любви. Кіршіксіз таза махаббатты баяндаймыз. Тек екі жас арасындағы ғана емес, өнерге деген махаббатты, актер мен көрермен арасындағы сезімді суреттейміз. Спектакльге бастан аяқ өзгеріс енгіздік. Жалпы осы өңірде өткен 4 айым студенттік шағымның ең жылы естелігі болып қалады. Алдағы уақытта осы қалада еңбек етсем деймін. Спектакль шымылдық ашылмастан басталып кетті. Көзі қарақты көрермен сахнадағы дүрбелеңді тыңдап отырды. Жастар Ромео мен Джульеттаның рөліне талас жүргізді. Сөйтіп қызықтың көкесі басталды. Көп актерлердің бет-бейнесі көрінді. Басты кейіпкерлерді сомдайтын өнерпаздар да нақтыланды.
Италияның Верона қаласындағы бал қос ғашықтың алғашқы кездесуі Ромео сүйгені Розалинаны көруге келеді. Бірақ сол жерде Джульеттаны кездестіріп, бір көргеннен ғашық болады. Бұрынды да сері жігітті ұнатып қалады. Алайда екеуінің әулеттері Монтекки мен Капулетти ежелден қырғи қабақ. Ғашықтар қосыла алмайтындарын біліп, кештен көңілсіз қайтады. Келесі кездесу Джульеттаның балконында болады. Дәл осы жерде екі жаста ыстық сезім пайда болады. Тілсіз махаббат көңіл қосуға алып келеді. Ромеоның рөлін Нұрбол Мұнжасаров сомдауда. Жаста болса талантты актер кейіпкермен ұқсаспыз дейді. Ромео жалпы табиғатына жақын. Өте таза жігіт, өте мейірімді жігіт. Табиғатына жақын болғандықтан сәл оңай болды деп айтуыма болады. 111 күн біздің режиссер айтпақшы, ровно 111 күн дайындалдық. Жемісін бұйырса сахнадан көрерміз. Осы театрдан алған ошақтан опыт өте керемет, профессионализм соң бәрін үйрендік. Көрерменді ұйытып отырған актерлер Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Азамат Сатыбалдының шәкірттері. Теріскейде жүріп тәжірибе жинақтаған студенттердің өнерін тамашалау үшін курс жетекшісі арнайы келіпті. 20-дан астам бала осында біраз тәжірибе жинады. Олар студент болғаннан кейін осы театрдың иесін сезіну керек, театрдың шаңын жыту керек, сахнаның қадір қасиетін білу керек, көрерменді сезіну керек. Бұның барлығы студент үшін өте таптырмас тәжірибе. Мен ойлаймын, олар мен кеше ғана репетициясын көрдім дағы, балалар есейіп кеткен. Балалар өсіп кеткен 4 айдың ішінде. Көріп кәдімгідей қуанып қалдым. Мен сені құдайымды ұмытқанша сүйдім. Махаббатты сипаттауда бұдан асқан сөз бар ма? Қос тағдыр қосылмады. Екі жас жан жақтағы қысым мен қарсылыққа шыдамады. Ромео Джульеттаны өлді деп ойлап, өз-өзіне қол салады. Спектакль ұнады, өте жақсы. Кейіпкерлері қойып жатқан актерлар кейіпкердің образын аша білді деп ойлаймыз. Өте қызықты. Өмірімде бірнеше рет көрген болатын, бірақ та бұл өте қатты өзгешілік бар. Мүмкін жаңа актерлері шығар, сол себепті білмеймін, бірақ та көңіл күйді жақсы көтерген. Көздерінде жалын, бойларында талант тулаған жас актерлердің өнерін теріскейлік ағайын алдағы уақытта да тамашалай алады. Алматыдан келген 20 студенттің 12-сі қара шаңырақта қалып, тер төкпек. Алдияр Айтбаев, Вадим Ударисов, МТРК. Балалық шаққа саяхат қаладағы ботаникалық бақта ерекше көрме ғанат жайды. Мұнда Барби қуыршағының түр-түрі ұсынылған, араларында әйгілі кейіпкерлер де бар. Мәселен, мына ойыншық Алиса ғажайыптар елінде мультфильміндегі патшайым. Оны көрме авторы Анна Лишенко өзі жасапты. Любовь у меня к куклам появилась еще далеко из детства. Қуыршақтарды бала кезінен жақсы көрем. Оларды жинаумен 12-13 жасымнан айналысам. Жинаған дүнием көп, 2000-ға жуық қуыршағым бар. Әрбірінің жүрегімде алар орны ерекше. Әрқайсының өзіндік тарихы бар десем артық болмас. Көрмеде қуыршақтың жаңасы да ескісі де бар. Ойыншықтардың ішінде ерекше орын алатыны мынаусы. Бұл Барби қуыршағының ең алғашқы нұсқасы. 1958 жылы жасалған. Оны көрме авторы өзге елден тапсырыспен алдыртыпты. Қуыршақ 65 жыл бұрын жасалса да сол күйінде. У нее руки уже стороны нет. То есть у современной коленки гнутся, это нет. Она появилась у меня вот месяца 3 назад. Қазақстанға Барби қуыршақтары 90-шы жылдары ғана келіне бастапты. Сол кезде кішкентай Аннаға анасы мына ойыншықты сыйлаған екен. Анна Лишенконың айтуынша, бұл тарту оның жүрегінде ерекше орын алады. Это моя первая Барби, которую мне подарила мама за таблицу умножения. Она была в простом платье, у нее такой типа топа была, юбочка короткая, но я и шила свадебное платье. Нәзік жандының бұл хоббиіне жақындары қолдау көрсетеді. Кейбірі өз қуыршақтарын әкеліп табыстайды екен. Выставка открылась неделю назад. Көрме өткен аптада ашылды. Бірінші балалар келіп тамашалады. Өздерінде болған ойыншықтарға ұқсас қуыршақтарды тапқандар да болды. Жалпы бұл бұрыш музей бұрышы деп аталады. Ойыншықтар коллекциясынан бөлек минерал тастардың да көрмесі бар. Жалпы көрмеде 400-ден астам Барби қуыршағы ұсынылған. Балалық шақтан сыр шертер шара тамыз айының соңына дейін жалғасады. Самал Жүнісова, Вадим Ударисов, МТРК.
Бескөлдік балалар көңілі тапқырлар алаңында топ жарды. Жақында квен ойындарынан Қарағанды облысының бірінші чемпионаты Теміртау қаласында өтті. Финалдық кеште жерлестеріміз аталған өңірдің бірнеше командасымен сынға түсті. Қазылардың шешімі бойынша Қызылжар ауданының жастары жасөспірімдер лигасының чемпионы атанды. Ғажайып балалар атты жас әзілкештер тобы былтыр нөмір 2-ші Бескөл орта мектебінде құрылыпты. Өнерпаздар 7 мен 12 жас аралығындағы жеткіншектер. Қалалық 3-ші өрт сөндіру бөлімінде оқушылар мен студенттер арасында жас құтқарушылар жарысы өтті. Спорттық сайыс 14 топтың басын қосты. Оның 12-сі аудандық. Қатысушылар додаға түсуге сақадай сай, ерекше атаумен аталған топтар өз раундтарында дайындап келген. Сайыстың шымылдығы патриоттық әнмен ашылды. Бір жылдан артық дайындап келе жатырмыз бұл жарысқа. Біз ана жылы районныйдан бірінші орын алғанбыз да, біздің команда балалары бәрі де қолдарынан келеді деген ойдамын. Шығармашылық жағынан да, спорттық жағынан да біздің команда мықты. Кросс жүгірдік, ағай бізге арнайы жаттығулар көрсетті, соларды жатқызды, спортзалды дайындалдық. Тартылулар болды ұлдарға, қыздар пресс, биорпи жасадық. Жалпы бір топ 7 адамнан құралады. Сайыс 6 кезеңнен тұрады. Сәлемдесу, газет жарнама қалқаны, өрт эстафетасы, алғашқы көмек көрсету, жауынгерлік жаттығу мен судан құтқару. Осының ішінде ең оңай алғаш қаталған екеуі болмаса, өзгелер ширатлық пен тапқырлықты талап етеді. Бір сәлемдесу кезеңінің өзі 1 сағатқа созылды. Осы жарыстың негізгі мақсаты балалардың егер де төтенше жағдай болса, өзін өзі қандай қалай қорғау деген ережелер білу, бірінші медициналық көмек көрсету. Топ жарған командалар шілде айында өтетін республикалық кезеңге қатысады. Өтетін жері әлі белгісіз. Жас құтқарушылар жарысы дәстүрлі түрде жыл сайын өткізіліп тұрады. Ақшын Смұхатай, Вадим Ударисов, МТРК. Есірткісіз болашақ. Осындай ұранмен полицейлер 26 маусым халықаралық нашақорлыққа қарсы күрес күніне орай спорттық шара өткізді. Қатысушылар спорттағы дарынды балаларға арналған облыстық мамандандырылған мектеп-интернатының оқушылары. Ашық аспан астында өткен шарада жастар күннің ыстығына қарамастан барынша белсенділік танытты. Бүгінгі өтетін мероприятиямыз есірткіге қарсымыз. Жалпы біздің балалар нашақорлыққа нәшқорлықты жақсы көрмейді. Жалпы барлық балаларды шақырамын. Көңілді бастаулы рестафетасына толығырақ тоқталайық. Шараға 60-қа жуық бала қатысты. Олар алғашқы сайысты бірнеше топқа бөлініп, кедергілерді айнала жүгірді. Кейін білек күші сыналатын арқан тартуды мақтана анықтады. Қатысып жатқан балалардың бәрі спортшылар. Арасында палуандардың саны басым. Жарыс соңында жеңімпаздар анықталып, марапатқа иеленді. Алдағы уақытта өңірімізде мұндай сайыс жалғасын таппақ. Жалпы жыл басынан бері облыс полицейлері заңсыз айналымнан 600 келіден астам есірткі тәркілеген. Оның бір келісі синтетикалық дүние. Ақжүніс Мұхатай, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.